Армардақты ағайын, қайырлы күн, жайық елі. Сіздермен бірге тікелей эфирде танымдық сазды күн шуақ бағдарламасы. Бүгін күндердің султаны жұма, осынау қасиетті күні жүректеріңіз нұрға толсын деп тілек білдіреміз. Жұмада тілеген дұға тілектеріңіз қабыл болсын, ал біз кезекті әдеттегдей әсем әнге берейік. Арнадан алыстамаңыздар. Өзбекстанның бас шахары Ташкент қаласында өткен самбо және жауынгерлік самбодан ересектер арасындағы әлем біріншілігінде қазақстандық спортшылар жалпы командалық есепте үшінші орынға табан тіреді. Соның ішінде біздің жерлестеріміз қола медальді қанжығасына байлаған намысты қолдан бермеген самбошыларымызда бар. Ендіше бүгінгі студия қонақтарымен сіздерді таныстырып өтейін. Болатбек Райымқұлов Азия чемпионатының самбо бойынша 2 мәрте чемпионы, сонымен қатар әлем кубогының 2 мәрте чемпионы, 2019 жылы Кореяда өткен әлем чемпионатының күміс жүлдегері, 2021 жылы өткен Ташкентте әлем чемпионатының қола жүлдегері. Сонымен қатар Әділбек Сейсов, жауынгерлік самбодан Қазақстан Республикасының жеңімпазы, Азия чемпионатының қола жүлдегері, әлем чемпионатының қола жүлдегері және халықаралық дәрежедегі спорт шебері.
Құрметті қонақтар, студияға қош келдіңіздер, көңіл күйлеріңіз қалай. Әлемдік додада алған жүлделеріңізбен сіздерді шын жүректен құттықтаймын. Рахмет. Енді жалпы сұхбаттың барысын халықты сіздермен тағы бір мәрте таныстыру мақсатында бастасақ, жалпы өздеріңіз жөнінде ақпаратпен білсек, осы самбо спорт түріне қалай келдіңіздер? Жалпы осы спорт түріне келуге сіздерге кім мұрындық болды? Осы жөнінде әңгімен басын бастасақ. Болатбек. Ассаламу алейкум, құрметті Күн Шуақ бағдарламасының көрермендері. Ең біріншіден жалпы Ақжайық ауданы Тайпақ ауылының тумасымын. Самбо күресінен қалай бастадыңыз? Екінші класс оқып жүргенімізде сол Тайпақ ауылында самбо үйірмесінен сол екінші сынып оқып жүрген кезімізде бастадық. Ойын баласы ойнап жүріп жаңағы бір топ бала самбаға барайық деп сөйтіп барған болатынбыз. Ол кезде ол кісілер қазір жоқ, өмірден өтті марқұм Ибрашев Қазбей ағайымыз, Насипқали Бейбіт деген ағайларымыздың ең бірінші сол кісілердің жаттығуына қызығып сол кісілерге жазылып солай бастаған болатынбыз. Керемет. Бала кезден осы спорт түріне қызығушылығыңыз болған болды ғой? Иә, ол кезде самбодан басқа ешқандай спорт болған жоқ ауылда. Ауылдық жерде. Тек самбо. Екінші класста, 2002-де бастаған. Өте жақсы. Әділбек, өзіңде айтып кетсең. Мен де спортты ең алғаш мектеп қабырғасында 3-ші сыныпта бастаған болатын. 3-ші сыныпта. Оған себепкер мектебіміздің дене тәрбиесі пәнінің мұғалімі шақырған болатын. Күреске келіп айналысып көр деп. Сол кісінің бастауымен сол 3-ші класта келіп әлі күнге дейін спортпен айналысып келемін. Өте жақсы. Енді осы ең алғаш бозкілемде шығып белдескен кездеріңізде естеріңізде шығар. Жалпы осы спорттық тәжірибеде алғашқы жарыс жөнінде айтсаңыздар, әлі күнге шейін ұмытпайтын шығарсыздар ол кездерді. Болатбек. Ең бірінші жарыс 2003 жылы өзіміздің ауылымызда өткен болатын. Жаңағы ол кезде есімізде ең кіші салмаққа күрестік. 23 килограммнан бастадық. 23 килограмм. Ол кезде жеңімпаз болдым. Ең бірінші жарысында. Сол жүлде сізге мотивация берген шығар кәдімгідей. Иә, әрине енді ауылдың үлкен кісілері жігерлендіріп. Иә, жігерлендіріп ол кездерде білінеді ғой кәдімгідей. Содан тоқтаған жоқпыз. Содан қызығушылық одан сайын артып. Жалпы осы әрі қарай жалғастырдыңыз ғой осы самбоны. Білім алдыңыз. Жалпы өзіңіздің оқып жүрген, оқыған оқу орныңыз жөнінде де ақпарат білсек. Оқыған оқу жөнінде жалпы 7-ші класқа дейін ауылда сол Ақжайық аудан Тайпақ ауылында Красноярск жалпы орта білім беретін мектепте оқыдық. Одан соң 7-ші класс бітіріп Орал қаласына келіп спортқа дарынды балалар интернатында 11-ші класс бітіріп Жаханша Досмұхамедов атындағы педагогикалық колледжіне түскен болатынбыз. Қазіргі таңда жалғастырудамыз оқуымызды. Сол. Жақсы. Әділбек, жалпы айтып жатырмыз, әр спортшының ең алғашқы белдескен кезі есінде болу керек деп. Сенің де есіңде шығар? Иә, есімде. Ол аудандық жарыс болатын. Аудандық жарыс қай жылы екенін ұмытып тұрмын. Сол 3-4 сыныптарда қазақша күрестен болған. Ол кезде мен 3-ші орын алғам. Ол кездегі қуаныш ерекше болатын. Ең бірінші жүлде, ең бірінші медаль. Медальді үйге дейін тағып барғаным есімде сол кезде. Чемпион болам деген арман сол кезден басталды. Иә, әрине чемпион болам деген сол бала кезде басталған арман. Өте жақсы. Енді жаңағы осы Ташкентте өткен үлкен спорттық додаға оралсақ, жалпы 50 мемлекеттен балуандар қатысты. Осы чемпионат жалпы қандай дәрежеде өтті? Қандай салмақ бойынша сіздер бақ сынастыңыздар? Қарсыластарыңыз кім болды? Деген сияқты сауалдарға жауап берсеңіздер, жалпы осы әлемдік чемпионат бойынша толығырақ ақпарат білсек. Әлем чемпионаты Ташкент қаласында өтті.
Жарыс өте жоғары деңгейде өтті. Және де бұл самбо олимпиада виді болып таңылды ғой. Одан кейін самбода енді кәдімгідей өзгерістер, правила жағынан, не жағынан, барлық жағынан үлкен өзгерістер болды. Осы чемпионат жеті салмақ дәрежесінде өткен екен. Жеті салмақ дәрежесінде. Аха, өткені бұған дейін 9 салмақ болатын самбода. Соны қысқартып жетеу қылды. Жаңа салмақ дәрежесінде өтті. Бірінші мер. Сіз қандай салмақ бойынша бақсынасыз? Мен 58 килограмм салмақ бойынша күрескен болатын. Негізі бұған дейін 52 деген салмақта жүрдік қой. 52-ні қазір жоқ қылып жіберді. 58-ден басталатын қаласын. 58-де күрестік. Өте жоғары деңгейде өтті жарыс. Қарсыластарыңыз жөнінде де айтып кетсеңіз. Қарсыластарым бірінші белдесуім Әзербайжан ұлтының балуанымен болды. Бірінші белдесу өте ауыр. Әр спортшыға ауыр болды ғой бірінші бастау. Оны 3-2 есебімен ұтып, одан кейін екінші белдесуім тәжік балуанымен өткен. Финалға шығу үшін белдесу болатын. Ол балуанға ұтылып қалдым. 4-1 есебімен. Одан кейін 3-ші орын үшін белдесу Марокко елінің балуаны болатын. Оны айқын басымдықпен жеңіп, қола медальді иеленген болатынбыз. Керемет. Әділбек, өзіңізде айтып кетсеңіз болады. Иә, мен қарсыластарым. Бірінші қарсыласым Египет елінің қарсыласы болды. Сіз жауынгерлік самбодан? Жауынгерлік самбодан. Ол қарсыласымды ауырту әдісімен жеңген болатын. Екінші белдесуім ақш мемлекетінің азаматымен болған. Оны 8-3 есебімен ұттым. Және үшіншісі Болгария мемлекетінің болды. Оны 2-1 есебімен ұтып, жартылай финалда өзбек балуанына есе жүрдім. Өте жақсы. Енді жалпы осы додаға дайындық көп мезгіл болды ма сіздерде? Көп уақытталған шығар. Дайындық деңгейі қандай болды? Дайындық деңгейі өте жоғары болды. Биылғы жыл жалпы 4 сбордан өттік. Оның деген жаңа бапкерлеріміз қасымызда болып. Сізге де 52-ден 58-ге көтерілу қиын болған жоқ па? Жоқ, жалпы салмақ сол 62 сол айнала ғой. 52-ге күрескенде де сол шама болды. 52-ге қуатынбыз. 58-ге кішкен жеңіл. Ондай қатты шаршамай өзім бауында күресуге. Бірақ 52 салмақ дәрежесінде күрескенде қиын болған шығар. Салмақ қу керек, салмақ тастау керек, арнайы диеталар бар. Иә, ол кезде енді соңына дейін салмақ қуып, 52-ке түсірудің өзі де бір үлкен күш жігер талап етеді ғой. Барлық күшің кетеді. Одан кейін күресу бар. Ол кездерде қиын болатын. Қазір бәрі жақсы. Аха, енді Әділбек, сіздің дайындығыңыз қалай болды? Біздің дайындық сол барлығымыз ұлттық құрамамен бірге дайындалған болатынбыз. Ана Болатбек айтқан сияқты 4 кезеңнен тұрды дайындық. 4 кезеңнің барлығын өтіп Ташкент қаласына әлем чемпионатына барған болатынбыз. Сіз жалпы салмақ қуу, салмақ тастау сізде болды ма? Диета ұстау деген сияқты? Иә, болды, болды. Осы жөнінде айтып кетсеңіз. Бізде де сол салмақ дәрежесі ауысты. Бізде 64 келеге шыққан болатын, оған дейін 68 болған. 68-ден 64-ке түстіңіз. 64-ке түстік, иә. Сол бізге де бір қазір қуу кішкене қиын болып кетті. Себебі бұрын 68-ге күресетінбіз, қазір 64-ке салмақ ұстау керек, түсіру керек. Сол салмақ қуу да бір үлкен ең бірінші жеңіс қой, салмақ түсіру. Одан кейін манағындай өзінің күш қуатыңды жинап, тамақтанып келесі күнге дайын болу керек. Кейбірде салмақ көп қуатын жағдайлар болады. Кейбір спортшылар келесі күнге несі жетпей қалады манағындай. Күші жетпей қалады, шаршап қалады. Энергия кетеді ғой енді салмақ тастағаннан. Иә.
жақсы сұхбат болып жатыр. Құрметті көрермен, естеріңізге сала кетейін. Тікелей эфирде танымдық сазды Күн Шуақ бағдарламасы. Бүгінгі студия қонақтарына біздің өңірдің жерлес спортшы жігіттерге қояр сауалдарыңыз, жолдар, ақ тілектеріңіз болса, экранда көрсетілген 8700-028-58-69 нөміріне жолдаңыздар. WhatsApp нөмірі сіздер үшін қызмет жасап тұр. Біздер әрі қарай сұхбатты жалғастырсақ, жалпы осы белдескен өзіңіздің қарсыластарыңызбен жалпы өмірде байланыстасыздар ма? Қарым-қатынастарыңыз қалай? Әлде тек сайыс алаңында ғана сөйлесіп қарым-қатынас орнатасыздар ма? Қарсыластарыңызбен? Жалпы бар ғой, байланысып тұратын соперниктарымыз. Бірақ бүгінгі жарыс, бұл жарыстағылармен ондай қатты қарым-қатынас емеспіз. Жалпы өзіңіздің бір қарсыласыңыз бар ма? Ұтуым керек деп бір қарайтын тәсілдеріне алдын ала дайындалғанда видеоларын көріп сол осы кезде жаз айында Азия чемпионаты өтті ғой тоже Ташкент қаласында ол кезде екінші белдесуімде қырғыз палуаны ұтылған болатын негізі осы чемпионатта сонымен бір кездесетіндей болып соған негізі қатты настрой ұстап дайындалдыңыз сөйтіп дайындалғанбыз иә өкінішке орай келмей қалды Келмей қалды дегенде мен подгруппымда, мен бірінші айналым бос болдымда, қырғыз бен әзір палуанын күткен болатын. Жаңа екеуі бірінші күресті. Бірақ Әзірбайжан палуаны жеңіске жетіп, сонымен кездескен болатын. А негізінде сол қырғыз палуанына қатты настрой болып, сонымен күрескен келіп, сондай болып барғанбыз. Азияда бір кішкене. Есеңіз жіберіп алған сәттерді қайтарғыңыз келді ғой. Әттеңай дегендер болып қалды. Сонда бір қайтару керек болып, сондай мақсат дегенде, сондай бір ой болған негізі. Бірақ жолымыз түйіспеді. Сіз Әділбек, жалпы қарсыластарыңыз жөнінде айтсаңыз. Қарсыластарым жөнінде мен де өзбек палуанына дайындалған болатын. Өзбек палуанына. Ол біздің салмақтың фавориттердің бірі болған. Соның манағы белдесулерін қарап соған дайындалған болатынбыз. Бірақ өкінішке орай сол өзбек палуанына жартылай финалда ұтылып қалдым. Бірақ алдағы уақытта есеңізді қайтарасыз деген ойдамын. Әрине. Оған. Енді осы әттеген айлар болып жатады деп жатырсыз ғой, Болатбек. Жалпы осы әлем чемпионатына қатысуға тағы да бір мәрте мүмкіндік берсе, өзгертетін тұстар бар ма жалпы? Нені өзгертер едіңіздер? Тағы бір мүмкіндік берсе. Тәуір мүмкіндік берсе дегенде осымен тоқтамаймыз ғой. Әлі дайындаламыз. Осы әлем чемпионатынан енді өзімізге кішкене не жетпейтінін жалпы ағайларымыз ақылдасып тәжірибе болып өзімізге не керек екені әлде де біліп келдік. Енді күш жағынан кішкене жетпейтіқ. Сол жағын дамытып әр чемпионат, әр дода негізі спортшының деңгейін анықтап, өзінің осал түсін айғақтауға көмек береді ғой. Өте жақсы. Енді жалпы осы мемлекет тарапынан қазіргі таңда спорт саласына көптеген қолдау көрсетіліп жатыр. Жалпы өздеріңіз спортшы ретінде ойларыңызды білсек, осы самбо спортына мемлекеттен қолдау қандай дәрежеде деп ойлайсыз? Және осы елімізде өтетін әртүрлі спорттық додалар сіздердің ойларыңызша дәрежесіне өздеріңіздің көңілдеріңізден шығып жүр ма, баға беріп кетсеңіздер. Жалпы спортқа көңіл жақсы бөлініп жатыр ғой. Самбо күресін андай олимпиадалық вид емес деп үйтіп бөлмейді. Негізі қазақ қашанда жауынгер ал күрес спортын жоғары биік санайды ғой. Қолдау жақсы самбо күресіне. Елімізде өтіп жатқан спорттық додалардың да деңгейі жақсарып келе жатыр дейсіз ғой. Жақсы, жақсы деңгейде өтеді. Мысалы бізде самбодан халықаралық недегі турнир Астана қаласында өтеді жылда. Елбасы Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың жүлдесіне халықаралық не бойынша жақсы, өте жоғары деңгейде өтеді. Жан жақтан елден спортшылар жиналады. Жақсы. Әлібек, сіздің де ойыңызды біле отырсақ, жалпы
деңгей жөнінде қазіргі спорттың еліңіздегі, өңірдегі спорттық додалардың жалпы көңіліңізден шығып жүр ма додалар осы жылы? Иә, әрине, көңілімізден шығады. Самбо күресі жыл сайын үлкен бір деңгейге, үлкен бір жетістіктерге жетіп келеді. Самбомен айналысушы мемлекеттерде спортшылар да көбейіп келеді. Осы 2020 жылы олимпиаданың жиналысы өткен кезде осы самбо күресін олимпиадалық спорт түрі деп таныған болатын. Сол себепті қазір қызығушылық самбо күресіне артып келе жатыр. Елімізде де жақсы үлкен додалар болады. Оған да адам саны манағындай бір жарысқа кем дегенде 300-250 спортшылар атсады. Қызығушылық та жоғары, жалпы елімізде өтіп жатқан доданың деңгейі де жоғары дейсіз ғой? Иә, деңгейі де жоғары. Өте жақсы, құрметті көрермен, тікелей эфирде танымдық сазды күн шуақ бағдарламасы. Бүгінгі біздің студия қонақтарына, самбо саңлақтарына қояр сауалдарыңыз болса, экранда көрсетілген WhatsApp нөміріне жолдасаңыздар болады. Ал әзірше біз кезекті қызықты сюжетке береміз. Арнадан алыстамаңыздар. Бүгін 19-шы қараша халықаралық ерлер күні аталып өтеді. Алғаш рет ерлер күнін 1999 жылы Тринидад пен Тобаго республикасының тұрғындары атап өтті. Содан бастап ЮНЕСКО-ның қолдау тауып, бұл күнді атап өтуге өзге елдер де қосыла бастады. Сонымен қатар бүгін кәсіпкер әйелдер күні де тойланады. Мереке 2014 жылдан бастап жыл сайын атап өтіледі. Америкалық жазушы үй жануарларын күту саласындағы бірқатар компаниялардың егері Венди Даймонд негізін қалаған. Бұл халықаралық мереке алғаш рет Нью-Йорк Біріккен Ұлттар ұйымының бастамасымен өтті. Қосымша шаралар әлемнің 144 елінде ұйымдастырылып отырады. Сондай-ақ бүгін шыны өнеркәсібінің қызметкерлері кәсіби мерекесін атап өтеді. Бұл күн кездейсоқ таңдалмаған, ол мозаикалы картиналар үшін шыны рецептілерінің бірін жасаған атақты орыс ғалымы Михаил Васильевич Ломоносовтың туған күнімен сәйкес келеді. Айта кету керек, адамзат шынын алғаш рет 5000 жыл бұрын өндірді. Шынының осыншалық бай тарихы бар екеніне қарамастан, шыны өнеркәсібі 19-шы ғасырдың соңында ғана дами бастады, ал табақ шыны 20-шы ғасырда пайда болған. Сонымен қатар 19-шы қараша күні тағы бір ерекше мереке жаңа піскен нанның иісі күні аталып өтеді екен. Ыстық нанның аңқыған иісін жақсы көрмейтін пенде жоқ шығар. Мерекеге орай нандарыңыз көп болсын деп тілек айтамын. Құрметті көрермен, тікелей эфирде танымдық сазды күн шуақ бағдарламасы. Бүгінгі бізде Ташкент қаласында өткен әлем чемпионатынан қола жүлдегер атанған жерлес спортшыларымыз қонақта. Сұхбатымызды әрі қарай жалғастырайық. Сіздерге өзінің тілегін, сұрағын жолдаған көрермендер бар екен, оқу жіберсем. Қайырлы күн, күн шуақ бағдарламасы. Бүгінгі жерлес спортшыларымызды көріп, шын жүректен қуанып отырмын. Жүлделеріңізбен құттықтаймын. Өздеріңізбен жақынырақ таныс болсам деген ниет бар. Жалпы туған жерлеріңіз жөнінде толық ақпарат беріп кетсеңіздер, қай өлкенің жігіттері деп сіздерге сұрақ қойды. Жалпы туған жерлеріңіз жөнінде айтып кетсеңіздер. Туған жеріміз мен өзім Ақжайық ауданы, Тайпақ ауылының тумасымын. Тайпақтан талай самбошылар шыққан. Тайпақтан, Тайпақтан ағаларымыз көп, алдыңғы буындағы. Соларға еліктеп өскен шығарсыз. Еліктеп, Ербат ағаларымыз, Медет ағаларымыз, Қоныс ағаларымыз, солар туралы жалпы біз кішкентай кезімізде күрес залында көп айтылатын. Сол кісілерге еліктеу. Сол кісілерге еліктеп күрестік қой енді. Өте жақсы. Әділбек, өзіңізде туған жеріңізді айтып кетсеңіз. Мен туған жерім Шыңғырлау ауданы, Шыңғырлау ауылында дүниеге келгем. Қазіргі таңда Ақсай қаласында тұрып жатырмыз. Енді сіздің студент екеніңізді білеміз. Қай оқу орнында білім аласыз?
Қазір мына Жаңғыр хан атындағы агротехникалық университетінен екінші курс студентімін. Мамандығыңыз? Мамандығым алғашқы әскери дайындық және дене тәрбиесі деген. Осы енді спортпен осы оқуыңызды қатар алып жүру сізге қазіргі таңда қиындық тудырып жатырған жоқ па? Үлгеріп жатырсыз ба? Үлгеріп жатырмын, иә. Университет тарапынан да үлкен қолдау бар дейсіз. Үлкен қолдау, иә. Мұғалімдер де, манағы ректорымыз да, жалпы осы спортшыларға үлкен қолдау көрсетіп жатыр. Өте жақсы. Алғысымды білдіремін. Енді жалпы әр спортшының жеңіске жеткеннің артында, жеңістерінің артында осы бапкердің еңбегі тұратыны сөзсіз ғой. Жалпы өздеріңіздің бапкерлеріңіз жөнінде де айтып кетсеңіздер, осы жетістікке жетіп жатқандарыңыз сол жандардың арқасы шығар. Дұрыс айтасыз. Ең бірінші енді ұстаз, шәкірт ұстаз болмаса шәкірт болмайды. Бапкерлеріміздің бәрінбай жылғы еңбектері, маңдай терлері, енді алғашқы бапкеріміз Ибрашев Қазбек айбатты ма. Ол кісі 2017-2018 жылы дүниеде озған болатын. Сол кісінің еңбегі, сол кісі осы біз үшін қандай нелерден өткен, қандай жағдайлардан өткен бәріміз көзіміз көріп келді. Одан кейін қазіргі кезде Меңдіғалиев Райбек Рамашұлының қол астында жаттығамыз. Қазақстан Республикасының аға жаттықтырушысы, Батыс Қазақстан облысының аға жаттықтырушысы Райымбек ағайдың тренер кісіндеміз. Сол кісінің еңбегі зор дейсіз ғой. Иә, Райымбек ағайдың да еңбегі ғой. Ағайымыздың еңбегі бұл медальға үлкен үлесі. Өте жақсы. Әділбек, өзіңнің бапкерің жөнінде айтып кетсең. Менің алғашқы бапкерім Шариф Қайрат Мақсатұлы дейтін кісі. Ол кісі сол мені бала кезден 3-ші сыныптан бастап дайындап осындай үлкен спортқа аяқ басуыма үлкен себепкер болды. Манағындай ол кісінің де манағы еңбегі бізбен бірге талай жарыстарға шығып отбасынан бала шағасынан бөлек кетіп ол кісілерге де қиын. Өзінің уақытын бөліп ол кісілерге алғыс білдіремін. Және де қазіргі кезде Түменов Нұфтал ағамыздың қол астында жаттығып жүрмін. Ол осы Батыс Қазақстан облысының жауынгерлік сапынан аға жаттықтырушысы. Сол кісінің тәлім тәрбиесін алып жаттығып жүрмін қазір. Райбек ағамыз да бар, Райбек Рамашұлы. Ол кісімен де жұмыс істейміз манағыдай. Барлығымыз бір спорт залдың ішіндеміз. Сонда дайындаламыз барлығымыз. Өте жақсы. Енді Болатбек, сіз самбодан қола жүлдегер атанып тұрсыз. Сіз жауынгерлік самбо. Жалпы ерекшеліктеріне тоқталып өтіңіздерші. Айырмашылықтары бар шығар өзінің жауынгерлік самбо мен самбоның? Иә, айырмашылықтары бар. Манағындай ережесі ондай бір қатты айырмашылығы жоқ. Киім үлгісі де біздің айырмашылығымыз жауынгерлік самбода манағы жауынгерлік ұрыстарды қолдану болады. Ұрып, теуіп деген сондай әдістерді қолдануға болады. Манағыдай өзіміздің қолға кетін арнайы перчаткаларымыз бар, аяққа тағатын және басты қорғайтын шлем. Сол айырмашылығы дейік. Бұлай әдіс тәсілдері барлығы бірдей. Әдіс тәсілдері бірдей. Тек жауынгерлік тәсілдерді қолданғанымен ерекшеленеді. Иә, иә. Өте жақсы. Енді осы жақында өткен Ташкент қаласында өткен чемпионатта, әлем чемпионатының медалі ғой. Жалпы бұдан бөлек сіздердің қоржындарыңызда көптеген медаль мен марапат бар екендігінен хабардармыз. Жалпы соған толығырақ тоқталып өтсеңіздер, осы күнге дейін жеткен жетістіктеріңізбен халықпен бөліссеңіздер. Енді бұл ересектер арасында менің екінші әлем чемпионатым ғой. Күміс алып келдіңіз біріншісі. Бұған дейін 2019 Корея мемлекетіне күміс алған болатын 52 салмақ дәрежесінде. Және де осы енді медальдардың ішінде ең ыстығы осы әлем чемпионатының медальдары ғой. Ең жоғарысы. Енді әлем кубогы, Азия
чемпионаты бөлек қой. Әлем кубогы, я, Әлем, Азия чемпионатының медальдары, Әлем кубогының медальдары барлық бар. Енді орны бөлек болып тұратын осылар. Ерекше ыстық осы Әлем чемпионаты дейсіз ғой. Жақсы, Әділбек, сіздің де жетістіктеріңізді білсек. Иә, мен ең үлкен жетістігім осы Әлем чемпионатының. Сіз алғаш рет қатысып тұрсыз Әлем чемпионат. Ересектер арасында алғаш рет қатысып тұрмын. Оған дейін жасөспірімдер арасында барған болатын самбо күресінен. Бұл кезде жеңімпаздардың қатарынан көріне алмадым, өкінішке орай. Әлі алда көптеген додалар бар деп сенесіз ғой. Иә, алла қаласа бұл бірінші және соңғы деп ойламаймын. Алла қаласа әлем чемпионатына іріктеулерде ұтып, Азия әлем чемпионаттарында қатысам деген үміттемін, алла қаласа. Бұл жақсы, енді сіздердің бүкіл батыс өлкесі жайық елі сіздерге қолдау білдірді. Сонымен қатар Қазақстанда, Қазақстан еліндегі әрбір тұрғыны осы әлем чемпионатында сіздерге ерекше өзінің ыстық ықыласын білдіріп қолдауын көрсетіп отырды. Бірақ соның ішінде өздеріңіздің ата-аналарыңыздың қолдауы ерекше шығар. Жалпы осы ата-аналарыңыз жөнінде айтып кетсеңіздер, және ана жүрегі осы баласының белдесіп жатқанын көргенде шыдай алмай қалып жатады ғой. Кейде көбі спортшылар айтып жатады, менің анам менің додаларымды көрмейді дейді. Ал сіздерде қалай? Иә, ең бірінші енді баланың жеңісіне шын жүректен қуанатын ол ана. Анамыз енді біздің күрескенімізді шынында көрмейді. Ол кісі енді жүреді ғой, тек соңғы результатын ғана есті. Сөйтіп соған қуанып, әр жарыс сайын жалпы қай мемлекетте жүрсек те сообщениесін жазып, ақ тілегін жаудырып, аналық жүрегімен дұғасын жазып ұмытпайды ешқашан. Жарыстың алдында жақсы бір жігерлендіреді анамыздың сөзі, дұғасы. Енді жалпы ата-ананың үмітін ақтадым деп ойлайтын шығарсыз. Шүкір, жайдап. Осы спорт саласына келерде, кешіріңіз сөзімді бөлгеніңізге, спорт саласына келгенде сізге осы қарсылық болған жоқ па? Осы қиын спорт түрі, самбо деген, деп анаңыз тарапынан, әкеңіз тарапынан ондай қарсылық болған жоқ? Тек қолдау? Үй ішіне, отбасынан ондай қарсылық болған жоқ. Тек қана қолдау, иә. Өте жақсы. Енді бізге хабарласқан көрермен бар екен. Саламатсыз ба? Біз сізді тыңдап тұрмыз. Саламатсыз ба? Есімім Ертай Ват. Аха, айта беріңіз. Батыс Қазақстан облысының тұрғынымын. Спорт жанашыр ретінде сарайын болып болады деппе. Алдағы уақытта жеңіс тілеймін. Әлем чемпион болуым тілеймін. Еңісті күндері көп болсын, ешқандай сұрағым жоқ, жай тілек. Көп-көп рахмет, тілегіңізге хабарласқаныңызға алғыс білдіреміз. Сіздерге өздерінің тілегін жолдап жатыр, сәттілік тілеймін деп. Рахмет көп-көп, бұйырса, әлем чемпионы болып жасын. Енді өзіңіз осы сұрақты жалғастырып кетсеңіз, жалпы осы додада, әлемдік додада, жалпы барлық сіз қатысқан спорттық додаларда ата-ананың қолдауы сізге ерекше болған шығар. Иә, әрине, үйде ата-анамыз қандай бір жарысқа бармасақ та тақымын қысып, баласын жасап отырады. Хабарласып, хат алмасып отырамыз. Қазақстан қай өлкесінде жүрсек те, әлемнің қай жерінде жүрсек те, қолдап өзінің ақ батасын тілеген айтып отырады. Ой, жақсы, енді бір тағы да бір сұрақ қойсам, осы әлемнің төрт түркін чемпионы, жерлесіміз, Тайпа өңірінен шыққан, Ерболат Байбатыровтың негізгі осы әр додада көп қолданатын тәсілі ол мельница деп аталады екен. Оны барлық спортшылар, самбодағы спортшылар жақсы біледі. Ал енді сіздердің сүйікті тәсілдеріңізді сұрасақ. Спорттық додаларда, осы самбода көбіне қай тәсілді қарсыласқа қолданасыздар? Мен-менді бала кезден істеп келе жатқан сол бір приемді айтсақ болады. Ол деген арқадан асыру лақтыру дейді. Через спину скален дейді. Тізерлеп отырып, арқадан асыру лақтыру.
оның енді жағадан, екі жеңнен. Сол әдіс. Жер жақсы. Енді хабарласқан тағы бір көремен бар екен. Саламатсыз ба, біз сізді тыңдап тұрмыз. Саламатсыздар ма. Саламатсыз ба. Аты жөніңіз кім болады? Аты жөнім Манарбек. Жолдар тілегіңіз бар шығар. Иә, әрине, біздер барлығымыз осы батыс қазақстан облысының тұрғыны болғасын, осы күрестің, самбо күрестің жанкүйеріміз. Керемет. Кеше Болатбек бауырымыз орын алып кетті, қуаныштымыз. Әрдайым да осылай біздің елдің, олардың намысын қорғап жүре бер. Алдағы уақытта тек әлем чемпионы болып тілейміз. Енді келесі жылға қандай жоспарлар бар екен, қандай жарыстар бар екен. Өте жақсы, тілегіңізге, сұрағыңызға көп алғыс білдіреміз. Хабарласқаныңызға рахмет. Жалпы өзінің сұрағын жолдаған екен. Рахмет, көп-көп. Жоспарларыңыз жөнінде. Қандай додада бақсынасу ойда бар деп? Келесі жылы енді қазір карантиндік талаптарға байланысты. Жалпы көп жарыстардың әріне шыққан жоқ. Анықтай алмай отырған сияқты. Енді келесі жылы бұйырса, бірінші енді Қазақстан чемпионаты ғой. Қазақстан чемпионаты. Алла амандығын берсе, наурыз айында Қарағанды қаласында өтеді. Соған дайындықты бастаймыз. Содан өтсек, ары қарай енді Азия әлем чемпионаты жаңағыдай жалғасып кете береді ғой. Сол басты мақсат сол Қазақстан чемпионатына ту. Соған жақсы дайындықта бару. Соған дайындаламыз. Өте жақсы. Енді тағы да хабарласқан көрермен бар екен. Саламатсыз ба, біз сізді тыңдап тұрмыз. Саламатсыз ба. Аты жөніңіз кім болады? Таныстырып өтсеңіз өзіңізді. Есімім Нұрсұлтан болады. Сұрағыңызға жігіттерді мен құттықтаймын. Рахмет. Болатбекке сұрағым бар еді. Әр спортшының арманы олимпиада чемпионы болу ғой. Болашақта дзюдо күресіне ауысатын ойы жоқ па? Өте жақсы, сұрағыңызға көп-көп рахмет. Жалпы Болатбек сізге сұрағын жолдапты. Болашақта дзюдоға ауысатын ойыңыз бар ма дейді? Білмейді, ол туралы ойлап көрмейміз. Енді мақсат енді самбын әлемін алтынын алуы. Соған жеткеннен кейін, Алла осы соған жеткізіп атса, содан кейін неге болмасқа. Әділбек, сеніңше жалпы самбодан дзюдоға ауысатын ойың бар ма болашақта? Болашақта иә, әрине ойым бар. Былай дзюдо күресіне жарыстарға қатысып тұрамын. Анағындай арасында кедергі, самбо күресіне кедергі болмайтын уақыттарда дзюдо күресінен осы ел чемпионаттарының іріктеулеріне, халықаралық жарыстарға, ел ішіндегі жарыстарға күресіп тұрамын. Өте жақсы. Енді жаңағы тәсілдер жөнінде сұрақ қойдық қой жалпы. Болатбек өзінің тәсілін айтып кетті. Енді сіз өзіңіздің жалпы қарсыласқа қолданатын, жиі қолданатын тәсіліңізді айтып кетсеңіз. Жиі қолданатын тәсілім ол жамбас деп аталады. Оны мына қазақша күресте жалпы қазақ ұлты білетін бар, қара жамбас деп айтады. Сол жамбас деген әдіс тәсіл. Соны жиі қолданасыз. Соны иә, сүйікті әдісім. Қарсыластарыма соны жиі қолданып жасап отырамын. Сіз жақсы. Енді жаңа самбодан дзюдоға ауысу ойда бар ма деп сұрақ қойып жатыр ғой көрермендер. Ал мен көбіне білетінім, спортшылар осы самбо, дзюдо, бокс саласында жүрген спортшылардың көбі ережесіз жекпе-жекке қарай ауысып жатады. Осы жөнінде пікірлеріңізді білсем. Жалпы болашақта ауысу MMA деп жатамыз ғой. Ауысу ойда бар ма? Жекпе-жекке әділбек ауыспаса, бізде жоқ. Сізде жоқ. Сіз самбо. Самбо. Самбодан чемпион болу арманыңыз. Әлем чемпионы болу. Әлем чемпион. Соны орындағыңыз керек. Сол. Әділбек, жалпы ойыңызда бар ма? Жалпы ойымда ойлағам негізі ауысып көрем ба деп. Бірақ бір саланы бастағаннан кейін сол саланың бір биік шыңына жеткеннен кейін болмаса, оған бір кәдімгідей бір қызығушылық жоқ қазір. Әзірге қызығушылық жоқ. Иә. Осы самбо күресінен, жауынгерлік самбодан осы әлем чемпионатын алтын алатын болсақ, Алла қаласа, және де олимпиадаға қосылып жатыр ғой. Егер біздің салмақты
біздің манағында жауынгерлік самбаны қосатын болса, онда жаңағындай тек осы жауынгерлік самбымен олимпиадаға дайындаламыз. Өте жақсы. Енді тағы да өзінің сауалын жолдаған бізде көрермен бар екен. Оқы жіберейін. Қайырлы күн, күн шуақ бағдарламасы. Бүгінгі студия қонақтары жерлес спортшы жігіттерге жүлдесімен шын жүректен құттықтаймын деп өзінің тілегін жолдапты. Және сауалым бар. Осы самбо саласында жалпы кімдерді өзіне кумир көреді дейді, кімге еліктейді, осы жөнінде айтып кетсе деп сұрақ қойды. Енді Қазақстан өлкесінде де самбодан саңлақтар көп қой жалпы. Қазақстан... Кумир дегенде қызығатын жандар бар ма жалпы? Сол әрине кісілердің... жалпы біздің Батыс Қазақстан облысының өзінде де бір туар ері ағаларымыз көп қой. Мысалға әлемді бір емес екі рет, үш рет өтіп саған ағаларымыз бар. Енді мысалға өзім Ерболат Байбатыр ағамызды кумир көрем. Мысалы, ол кісінің мінезі, жүріс тұрсы, ешқашан андай өзін бір әлемнің төрт дүркін чемпионы етіп көрсетпейді. Қарапайым. Қарапайымдылығы. Сол жағынан өзім сол кісіге не істеп еліктегім келеді. Сол сияқты жалпы үлгі алатын ағаларымыз Батыс Қазақстан самбосында өте көп. Көсе көп. Дұрыс айтасыз. Әділбек, сұраққа өзің де жауап беріп кетсең. Иә, әрине біздің облысымызда осы самбо күресінен үлкен жетістікке жеткен ағаларымыз көп. Сол кісілерге қарап бой түсейміз. Сол кісілердің жүрген жолын, манағында жетістіктеріне бізде жетсек деген үлкен арман мақсат бар. Енді арман мақсаттарыңыз орындалсын деп бізде тілек білдіреміз сіздерге. Құрметті көрермен, тікелей эфирде танымдық сазды күн шуақ бағдарламасы. Бүгін бізде шынайы, риясыз сұхбат болып жатыр. Ал әзірше біз кезекті әуезді әсем әнге берейік. Арна қосулы болсын. Yeah.
Құрметті көрермен, тікелей эфирде танымдық сазды күншуақ бағдарламасы. Бүгін бізде Ташкентте өткен әлем чемпионатынан қола жүлдегер атанған жерлес спортшы жігіттер қонақта болып отыр. Сұхбатымызды ары қарай жалғастырсақ, жалпы осы көптеген жас өскелең ұрпақ осы самбо саласына спортқа қызығушылығы жоғары болып келеді ғой. Қызығатын өрендер көп. Жалпы осы жандарға айтар өздеріңіздің бір ақыл кеңестеріңіз болса. Самбошының бойында қандай қасиет басым болу керек? Тоқталып өтсеңіздер. Жалпы самбо күресіне қазір жастар өте көп. Қызығушылық жоғары дейсіз ғой. Қызығушылық жоғары, иә. Жалпы біздің осы Батыс Қазақстан облысының өзінде де самбоға өте ерекше көзқараспен қарайды ғой. Ата-аналар барлығы. Енді жас буындарға айтарымыз спортта ең бірінші ол төзімділік керек. Төзімді болсын дейміз. Шыдам керек дейміз. Шыдамды болсын дейміз. Өте жақсы, енді хабарласқан көрермен бар екен. Саламатсыз ба? Айта беріңіз, біз сізді тыңдап тұрмыз. Мына самбошыларға тілек білдірейін деп, бұрын күрестік, осы еліміз намысын қорғау деген балалары Көп-көп рахмет тілегіңізге. Көп рахмет хабарласқаныңызға. Көп-көп рахмет деп тағы бір өзіміздің алғысымызды білдіреміз, ал біз сұхбаттары қарай жалғастырсақ. Жалпы енді сіздің ойыңызды білсек, спортшының бойында қандай қасиет басым болу керек? Спортшының бойында, жас спортшының бойында, жаңағы Болатбек ағамыз айтқан сияқты, шыдамдылық, төзімділік, әрине спортқа жаңа келген жас балалар бірден жеңіске жеткісі келеді. Мына ұтылған кездерінде көңілгейлері түсіп, сағысынып қалып жатады, иә. Сол жерден сынбай, манағыдай төзімділік, шыдамдылық, жігерді талап етеді. Иә, манағыдай жаттығатын болса, биік бір жетістіктерге жетеді. Өте жақсы, енді бізді көріп отырған, сіздерді көріп мерейлері асып, мақтаныш болып отырған осы халыққа жолдар бір-екі ауыз қысқа да нұсқа тілектеріңіз болса. Енді барша көрермендерге ме? Көрерменге жолдар тілейміз. Көрермендерге бірінші денсаулық. Дендері сау болсын. Тек қана жеңісті күндеріңіз көп болсын. Айтқаныңыз келсін. Әділбек. Көрермендерге ең алдымен денсаулық, отбасыларына амандық. Осы жаман індеттен аман сау өтіп, манағыдай еліміздің тәуелсіздігі мәңгі бола берсін. Өте жақсы. Енді сіздерге осы студияға келіп, алтын уақыттарыңызды бөлгендеріңізге алғыс білдіреміз. Сіздердің де шығар биіктеріңіз көп болсын. Тек сәттілік тілейміз. Рахмет. Батыс өлкесінен Асқар Шайхиев, Ерболат Байбатыров, Нұрбол Серіков сынды әлем чемпиондары шықты. Біз үшін бұл жандардың орны ерекше. Олар біздер үшін қашанда чемпион. Студиямызда қонақ болған спорт шеберлері де ел мерейін асырып жүрген батырлар. Қазақ елінің атын әлемге танытып, көк туымызды желбіреткен спорт саңлақтарымен біз әр қашан мақтанамыз. Құрметті көрермен, жан тәніміз қуатты, әр күніміз шуақты болсын. Келесі кездескенше аман есен болыңыздар.